кейбір көзілдіріктер жағыннан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзаларымен сіз алыстан да, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Оптика салоны 8-ші шағын аудан Ағайынды Жұбановтар 290А. Жаңалықтар топтамасымен студияда Гүлвира Сейтянова, армысыздар. Ұлттық қауіпсіздік комитеті Ақтөбе облыстық департаментінің жаңа әкімшілік ғимараты салынады. Бүгін Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімов пен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев нысанның негізін қалады. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің 25 жылдығына орай музей ашылды. Арнайы қызметті құруға үлес қосқан ардагерлерге құрмет көрсетілді. Кәрім Мәсімовтің Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы ретінде Ақтөбеге бірінші рет келуі жергілікті әріптестер үшін соңғы бір жыл оңайға соққан жоқ. Былтыр маусымда бүкіл ел дүрлігіп Ақтөбе лаңкестік шабуылды бастан өткерді. Бір жыл бойы өңір түгел тексерілді. Құқық қорғау органдары олқылық кеткен тұстарды іздеді. Бірнеше радикалдық топ әшкереленіп, мүшелері қамалды. Бірақ ұлттың қауіпсіздігін қорғаушылар қырағылықты жоғалтпауы тиіс. Кәрім Мәсімов кәсіби мерекелері қарсаңында арнайы қызмет өкілдерін халыққа адал қызмет етуге шақырды. Бұл мереке отанына және өз кәсібіне деген адалдық символы болып та болады. Егемен еліміздің қауіпсіздігін көзетуде нық тұрған Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері ант пен қызметтік парызға, президент пен Қазақстан халқына әрқашан адал болатынына сенімдімін. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қазір облыста тыныштық орнағанын атап өтті. Жергілікті билік пен құқық қорғау органдары тығыз әріптестік байланыс орнатқан. Егер халықта тыныштық болмаса, экономикада, халықтың тұрмысы да, жағдайы да жақсармайды. Біз жергілікті билік мүмкіндігінше осы өңірдегі сот пенен, прокуратура менен, қауіпсіздік, ішкі істер департаменттерімен бірге жұмыс жасаймыз. Біз ойлаймыз, соның нәтижесі болар, соңғы кездегі елдің арасындағы тиісті. 13 шілдеде Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитетінің құрылғанына 25 жыл толады. Мерейтой қарсаңында облыстық департамент пен үш аудандық бөлімнің ғимаратына жөндеу жасалған. Департамент жанынан даңқ мемориалы бой көтерді. Музей жасақталып, бүгін салтанатты түрде ашылды. Музейге түрлі архив материалы қойылған. Жәдігерлердің арасында былтыр ұсталған төрт ағайынды ұйымдасқан қылмыстық тобының жетекшісі Еркін Ізбасардан тәркіленген қолдан жасалған қару да тұр. Телефонға жалғасқан жарылғыш зат та қазір музей экспонаты. Ұлттық қауіпсіздік комитеті облыстық департаментінде өткен салтанатты шараға сала ардагерлер де жиналды. Кәсіби мерекеде арнайы қызметті құруға үлес қосқан мамандарды ұлықтау қалыптасқан дәстүр. Облыстық департаментті 1991-96 жылдары басқарған Юрий Брызгаловтың құрметіне естелік тақта ашылды. Реализовать личный состав Актюбинского управления на выполнение задач по обеспечению национальной безопасности. Ұлттық қауіпсіздік комитеті облыстық департаментінің жаңа әкімшілік ғимараты салынбақ. Жобасы жасалып, орын белгіленген. Бүгін Кәрім Мәсімов пен Бердібек Сапарбаев ұрпақтарға жолдау жазылған капсуланы салып, құрылыстың негізін қалады. Былтырғы ланкестіктен кейін мекемеде заманауи техникалық құрылғылардың ескіріп тұрғаны, қазіргі заманғы смартфондарды ұстаған күдікті тұлғалардың жүрген тұрған жерін анықтайтын арнайы құралдың жетіспейтіні айтылған болатын. Ұлттық қауіпсіздік комитеті Ақтөбе облыстық департаментінің басшылығы өткен жылы маусымда премьер-министр ретінде келген Кәрім Мәсімовтен бұл үшін 200 миллион теңге қаражат бөлуді де сұраған. Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев облыстық департамент ғимаратында соңғы 20-30 жылда ешқандай жаңарту жұмыстары жүргізілмегенін атап өтті. Ал музей мемориалдық кешен ашу үшін жергілікті кәсіпкерлер көмектескен. Бүгін Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы демеушілерді марапаттады. Олардың арасында КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Всеволод Чигельский де бар. КТП Чигельскому Всеволоду Анатольевичу. Арнайы қызмет өкілдерінің кәсіби мерекесіне арналған жиын концерттік бағдарламаға ұласты. Қамшат Сағынбазарова, Сергей Калашников, Тәулік.
Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев донор болуға дайын. Бүгін ол марқұмның болғаннан кейін өзге жандардың өмірін құтқару үшін ағзасын беруге қарсы еместігін білдіріп, арыз жазды. Нөмірі үшінші қалалық емханада осылайша Ақтөбенің алғашқы тұрғыны донор болу келісімін берді. Бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев өзгелерге үлгі болды. Ол өзі қайтыс болғаннан кейін ағзаларын науқас жандарға салуға келісімін берді. Номер 3-ші қалалық емханада облыстың бас дәрігері құжат толтырып, электронды базаға тіркелді. Әсет Қалиев мәйіттік донор болуға келіскен аймақтағы алғашқы адам. Осы емханаға келіп, өзімнің тіркелген жеріме, мен арнайы осындай сұранысты өзім, егер өдінеге кенеттен кетватқан кезде, өзімнің үшемді басқа адамдарға беруге дайындығым туралы осындай заявлениеге мен қол қойдым. Ағза трансплантологиясы өңірдегі өзекті мәселелердің бірі. Ақтөбеде қазір 300 адам бүйрек, тағы 60-ан жаңа бауырға зәру. Өздерінің өмірлік маңызы бар ағзаларын ауыстыруды қажет ететіндердің туыстары донор болуға жарамсыз. Ал мәйіттік донорлық өңір түгілі елімізде кенжелеп тұр. Қайтыс болған адамның жақындары көбінесе туғанының ағзасын өзгеге беруге қарсылық білдіреді. Дұрыс емес. Оны кім біледі? Өлгеніңе қайық әнесе органдар жүйретін. Может, не, за границ сататын бар, может, не сейтін бар, оны білмейді ешкен. Не оны? Қарсымын, конечно. Келіспем, қарсымын. Қарсымын. Алла тағала адамға жетім өшесін түгіл жаратады оға. Алланың алдына барғанда мен түгіл өзімнің өшем өзімде болғанын қалайым. Ол көмектескенде олды менің мүшемді біреуге беріп көмектескен емес, ол үшін оққан мамандар бар, медицина бар, дамбатқан. Емін тапсын, емдесін, біреудің жеті мүшесін біреуін кесіп алып біреуге салған, ол дұрыс емес. Бір адамның өмірін алып қаласын, ол сенің жағы денеңдегі біреудің кеудесінде бүлкіл дебілсе, ол бөтен болмайды. Ол да бір тіршіліктің бір ағымы. Қазір деген тым жақсы әдемі жастар кетіп жатыр. Құттай бір не жетіспей. Ол менің оны кетті мен. Оған мен не емеспін жаға, қарсы емеспін. Беру керек, адамға адам шығару керек. Почему бы нет, конечно. Если я уже, например, никуда не нужен, а мои органы здоровы, ради бога, пускай кто-то живет тут, согласен. Тем более сейчас программа должна быть, вот я сколько слышал, что даже не обязаны спрашивать у пациента после смерти его, если человек должен, может помочь. Ради бога. Бір адам 5 жанның өмірін құтқарады. Қос бүйрек, жүрек, бауыр мен ұйқы безі өзге жанға салуға жарамды. Дегенмен өлгеннен кейін донор болғысы келмейтін жан арнайы арыз жазуы тиіс. Ал электронды базаға тіркелмесе, ол міндетті түрде донор болып есепке алынады. Мұндай жағдайда туыстарының рұқсаты алынбайды. Арнайы заңнама елімізде 2009 жылы қабылданып, 2015 жылы қолданысқа енген. Алайда 12 жыл бойы бірде-бір ақтөбелік мәйіттік донор болуға келісім бермеген, қарсы да шықпаған. Тума туыстармен жұмыс жасау, ол жаңақ өмір тірі кезінде осындай анықтамаларға қол қойды ма, қойған жоқ па, оның барлығын сол кісінің анықтау міндеті жаңағы координатордың. Ол жаңағы регистрге кіріп, жаңағы төлік құжатын нөмірін толтырып, осындай анықтамаға қол қойды ма, қолмады ма, соны анықтау керек. Егер қоймаған болса, оны жаңағы біздің кодекске сәйкес 169-шы статьясы бар. Ол бойынша біздер егер тірі кезінде адам осындай анықтама қолданған болса, оның келісімінсіз оның мүшесін алуға толық құқымыз бар. Кез келген адам донор бола алмайды. Миы өлген жанның ауруханада бірден ағзасының саулығы тексеріледі. Қан қысымы тұрақсыз, гепатит, қан диабетімен ауыратындардың мүшелері донор болуға жарамсыз. Халықтың сан түрлі сауалына мамандар жауап беруге кірісіп, түсіндіру жұмыстары енді қолға алына бастады. Әр емханада психологтар жұмыс жасайды. Үш сұрақ беріледі. Үш сұрақтың біреуінде барлық органдарымды мен өлгеннен кейін барлық ағзаларымды алуға рұқсат етемін деген бірінші сұрағы, екіншісі тек қана бір ағзамды ғана беремін деген, ал үшінші жаңағы сұрағы ол
тек керек, керек жаңа ағзаны алуға рұқсат беремін деген үш нұсқалы сұрақ берілет, соның біреуіне ғана жауап береді. Егер де адамдар бір-біріне көмектесетін болса, адамгершілік сезімге баратын болса, сол кезде бір-бірімізді құтқарамыз деген мақсатта жұмыс жасаймыз барлығымыз. Тұрғындардың арызын қабылдап, электронды базаға тіркеу өңірдегі барлық емдеу мекемелерінде жүргізіледі. Ол үшін әр ақтөбелік өзі тіркелген емханаға баруы керек. Сол жерде қарсы не қарсы еместігін білдіріп арыз жазады. Асел Салимова, Әлімжан Болдабеков, Тәулік. Хабарымыз жалғастырамыз. Бірінші шілдеде елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізіледі. Бір аптадан аз уақыт қалған науқанға дайындық аяқталып қалды. Бүгін қалалық әкімдікте жиын өтіп, сақтандыру жүйесі туралы тағы бір мәрте сөз болды. Бірінші шілдеден бастап Қазақстанның жұмысқа қабілетті әр тұрғыны медициналық сақтандыру төлемін жасауға міндетті. Жұмыс істейтін адамдар үшін жұмыс беруші төлем жасайды. Өзін өзі қамтып отырғандар салық органдарына тіркелсе, медициналық сақтандыру ақысын өз қалтасынан төлейді. Ақтөбеде табысын өзі тауып отырған шамамен 80 мыңдай адам бар. Өз өзін қамтып жүрген азаматтар бар. Оларға біз қазіргіден бастап айтып жатырмыз. Олар міндетті түрде жұмыссыз болса, жұмыспен қамту орталықтарына келіп тіркелу керек. Ал енді өз бетімен ақша тауып, бірақ жаңа жеке кәсіпкерлетіне тіркелмеген болса, онда міндетті түрде кіріс департаменттеріне жолығу керек. Сол кезде тіркеліп, өзінің жеке кәсіпкерлетінде куәліктерін алып, тиесілі өзінің төлемдерін зейнетақы сақтандыру қорына төлеп жатады. Сол үшін мінекей бүгінгі міне мекеме жиналысты өткізіп жатырмыз. Ал әлеуметтің әлсіз тобына жататын тұрғындардың медициналық сақтандырылуын мемлекет өз мойнына алып отыр. Мұндай 14 санат анықталған. Балалар, көп балалы аналар, мүгедектер, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, зейнеткерлер, әскери қызметкерлер, құқық қорғау және арнайы органдардың қызметкерлері. Түрмеге қамалғандар үшін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына мемлекеттен қаржы аударылады. Учаскелік система медицинского страхования будет. Тұрғындардың барлығының дерлік әлеуметтік мәртебесі анықталып болды. Олар тұрғылықты мекенжайына жақын емханаларға тіркелді. Енді мемлекеттік кірістер басқармасы өзін-өзі жұмыспен қамтып отырғандардың нақты санын біліп тіркеу керек. Әкімдіктегі жиын соңында қала әкімі жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне медициналық сақтандыру жүйесін халыққа әлде насихаттауды тапсырды. Ал ауылдық әкімдіктер азаматтардың әлеуметтік мәртебесін өз бетінше анықтауға мүмкіндік беретін жағдай жасау керек. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Шығанақ Берсеевтің ескерткіші орнын ауыстырды. Ақтарының атасының мүсіні бұдан былай Берсеев көшесіне көрік береді. Қазір бұл көшені абаттандыру жұмысы жүріп жатыр. Тілші материалы. Ескі мешіт ауданындағы Берсеев көшесі жақын күндері адам танымастай өзгереді. Қазір бұл жерде кеспе тас төселіп, көшенің Некрасов көшесімен қиылысында шағын аллея жасақталып жатыр. Шыршалар отырғызылып, шырай гүл егілген. Жұмысшылар қара топырақ төгіп, аллеяның айналасын көгалдандыруға кіріскен. Бұл пеленесен его постамент, который находился в парке Пушкина. Пушкин атындағы саябақта тұрған шығанақ Берсеевтің ескерткішін осы көшеге орналастырдық. Енді жан-жағы абаттандырылып жатыр. Жолдың екі жағынан автобус аялдамасы қойылады. Берсеев көшесінің Нокин даңғылымен қиылысындағы айналма жолға дейін тротуар салынады. Жиектастар орнатылады. Барлығы 3000 шаршы метр кеспе тас төселмек. Құрылыс жұмыстары осы сенбіде аяқталып, Берсеевтің ескерткіші ашылады. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде кинологтар бас қосты. Өңірімізбен шекаралас 6 облыстан келген мамандар 10 қызметтік итті аттестациядан өткізіп жатыр. 3 күн бойы 4 аяқтылар жан жақты сыналады. Кедергілерден өтіп, қожайындарының бұйрығын орындайды. Екатерина Ложкина Оралдан келген батыс Қазақстанды құтқарушы кинолог неміс овчаркасын аттестациядан өткізіп жатыр. Арнайы қызметке дайындығын пысықтап, төрешілер алдында сынады. Әйел үшін кинолог болу қиын қызметтердің бірі. Екатеринаның айтуынша итпен жұмыс жасау үшін темірдей төзім керек. Алдымен итпен жақсы байланыс орнату керек. Содан кейін ғана үйретуге кірісеміз. Итпен тіл табыса алмасаң, онымен бір қызметке кірісудің қажеті шамалы. Күшікке 4-5 айлығында отыру, тұру, жату жаттығулары үйретіледі. Бастайды. Ал 7-8 айлығында арнайы жаса қызметіне үйретіледі. Дыбыс білдірмейтін иттер біздің қызметте жұмыс жасамайды. Иттер іздеу құтқару жұмыстары кезінде адамды тапса, міндетті түрде үріп дыбыс беру керек. Яғни іздеген дүниені тапса, балаша қуанады.
Шахармызда батыс пен оңтүстік өңірлерден келген жедел құтқару жасақтарының 10 қызметтік иті сынақтан өтіп жатыр. 3 күн бойы олардың құтқару жұмыстарына дайындықтары тексерілет. Жыл сайын көктем мен күзде сыннан өтетін 4 аяқтылардың даярлығына бүгін Тараздан келген маман төрелік етіп жүр. Бүгін күннен бастап 3 күн мерзімде шекаралас 6 облысының кинологиялық иттерінің аттестаттау жұмыстары жүргізілуде. Мынандай өткені әрбір 3 жыл сайын осындай иттерімізді сертификаттау міндетті түрде жүргізілуі керек. Мынандай шара былтыр Қапшағай қаласында болды. Ит баптаудың шебері оралдық Ерлан Ермеғали бас төрешінің көмекшісі. Ол бүгін түске дейін сыннан өткен иттерді бақылады. Мықты қызметтік иттің адамдар үшін көмегі зор. Ерлан Ермеғалидің айтуынша, батыс Қазақстан облысы орманды жер болғандықтан адасып кетіп жол таппайтындар көп. Қызметтік иттердің көмегіне жиі жүгінетіндер де жетерлік. Жалпы иттердің даярлығы өте жақсы. Көңіл толарлықтай. Мына белгіленген жаттығулардың барлығын шынайы түрге жаңағыдай жақындатып жасалған жаттығулар. Бұл жерде жаңағыдай әлпеншек, жаңағыдай кедергілер, жаңағыдай басқа да әдейі ойластырылған жаттығулар бар. Олардың бәрі шынайы өмірде енді төтенше жағдай болғанда әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Сол уақытта сол иттерді жаңағыдай бақылау мақсатында өткізіледі. Ақтөбеде жедел құтқару жасағының 3 иті бар. Оның 2-і сынақтан өтіп жатыр. Қызметтік иттер 3 жылда 1 рет аттестациядан өтеді. Сыннан өтпегендер 6 ай қайта жаттығады. Асел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Ақтөбелік Нұргүл Бертлиева елдегі ең үздік мемлекеттік қызметкер атанды. Астанадан келген облыстық тілдер дамыту басқармасының бас маманын өткен сенбіде әріптестерімен туыстары күтіп алды. Ең үздік мемлекеттік қызметкер байқауы 14-24 маусым аралығында өтті. Республикалық турға елдегі 20 мың мемлекеттік қызметкердің 41-і ғана жолдама алған. Қиын болды деп айта алмаймын, өйткені бұл жалпы мемлекеттік қызметші қандай қиынға салса да, тезге салса да бәрінен шыға алатындай маман, өткен ол халықпен тығыз жұмыс жасайтын, елбасының саясатын халыққа тікелей жеткізетін мемлекеттік қызметші. Ол енді қандай ситуациядан болса да шығуға тиісті, өткені қазір мемлекеттік қызметшіге қойылатын талап өте жоғары. Ақтөбеден 2 маман бағын сынады. 12 үздік мемлекеттік қызметкерді президент Нұрсұлтан Назарбаев марапаттады. Арасында Нұргүл де бар. Бұған дейін ұстаздық еткен Нұргүлдің өмірге деген құлшынысы мен жаңа нәрсеге деген ұмтылысы мемлекеттік қызметке алып келген. Оның айтуынша, мемлекеттік қызметкер биліктің бейнесі. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай болды. Келесі эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.